Елдегі дүрбелең кезінде жаппай тәртіпсіздік орнатқан 970 күдікті ұсталды. Бұл туралы бас прокуратураның бірінші қызмет бастығының орынбасары Елдос Қилымжанов мәлімдеді. Бұған қоса бүлікке қатысы бар 819 бұзақының үстінен қылмыстық іс қозғалған. Қазір тергеу жүріп жатыр, ал қаруды заңсыз ұрлаған 40 адам тұтқындалды. Республика бойынша тонау ұрлық заңсыз қару тасымалдау құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне және басқаларға қатысты күш қолдану деректері бойынша 970 күдіктінің 782-сі тұтқындалған, алтағы 29 бүлікші үйғамақта отыр. 464 адамдар терроризм және жаппай тәртіпсіздік істері бойынша ұсталынды. Бұдан басқа 226 тұлғалар ұрлық, 60-ы қаруды заңсыз сақтау, 39-ы қаруларды жымқыру, 25-і бұзақылық, 21 тонау деректерімен қамауға алынды. Басқа да қылмыстық істер бойынша ұсталынған адамдар бар. Осы жерде түсіндіріп өткен жоң болар. Бір қылмыстық іс бойынша бірнеше адам, яғни сибайлас қатысушылармен болу мүмкін. Алматыдағы тергеу изоляторында тұтқындалғандардың арасында дене жарақатын алған 73 адам анықталып, 29-ы қалалық ауруханаларға жатқызылды. Ал қамауда жатқан 41 ланкес жарақатына байланысты изоляторда ем қабылдауда. Сондай-ақ ел президентінің ауырлататын мән-жайлар болмағанда жазаларды жеңілдету жөніндегі тапсырмасына сәйкес жалпы сотта қаңтар оқиғасына қатысты 9213 әкімшілік іс қаралды. Сот шешіміне сәйкес шын өкінген және мән-жайдың жеңілдігін ескере отырып 4561 тұлғаға ескерту жасалды. Қазіргі уақытта 362 адам әкімшілік қамаққа алынып, 1245 тұлғаларға қатысты айыппұл қолданылды. Сонымен бірге прокурорлардың әкімшілік жазаларды жеңілдету туралы 298 өтініш хаттары соттардың қаралуында. Осыған ұқсас жұмыстарды онша ауыр емес және ауырлығы орташа қылмыстық істер бойынша жүргіземіз. Азаматтардың Stop Terrorism KZ ресми сайтына жолданған бейне жазбалары оқиғалардың мән-жайларын анықтауға елеулік көмек көрсетуде. Қазіргі уақытта 1500-ден астам ақпараттар түсіп, олар тергеушілермен толық зерделенуде. Бүгінде прокуратураға азаптау мен азаматтардың құқықтарын бұзу бойынша 91 шағым келіп түскен, олардың 19-ы расталмады. Ал ұсталғандарды азаптау, өлтіру және оларға қатысты билік өкілетін асыра пайдалану баптары бойынша 16 қылмыстық іс ашылып, тергеу амалдары жүргізілуде. Торғын Жортабай, жаңалық қызметі.